Сәлеметсіңдер ме, қымбатты балалар? Біз бүгін жүйке жүйесі туралы білімімізді ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз рефлекс және рефлекстік доға деп аталады. Ең бірінші рефлекс дегеніміз не, соған анықтама берейік. Рефлекс дегеніміз ол латын тілінен алынған сөз. Рефлекс деген сөз жауап қайтару деген сөз. Ал сонда рефлекс дегеніміз не? Рефлекс дегеніміз сыртқы ішкі тітіркендіргіштерге жүйке жүйесі арқылы жауап беру реакциясын рефлекс деп атаймыз. Рефлекс ұғымын ең бірінші француздың ғұламасы Рене Декарт енгізген болатын. Ал оны ғылымға пайдаланған орыстың атақты көрнекті ғалымы Сеченов. Ал рефлекстік доға туралы ілімнің авторы орыстың көрнекті ғалымы Павлов болып саналады. Сонымен рефлекске анықтама бердік. Рефлекс ұлуларда, буын аяқтыларда байқалған. Рефлекс ми қалыптасқан жануарлардың мінез құлық негізінде осы рефлекс жатады. Сонымен біз рефлекске анықтама бердік. Енді рефлекстік доға дегеніміз ол не? Рефлекстік доға ол 5 бөлімнен тұрады. Рефлекстік доға дегеніміз ол импульс өтетін жол. Біз айтамыз, рефлекс болған кезде организм жауап қайтарады дейміз. Ал бірақ жауап міндетті түрде, қозғалыс түрінде болмайды. Жауап әр түрліде болуы мүмкін. Мысал үшін, бұлай деп айтайық, біз далаға суық жерге шықтық. Суық жерге шыққан кезде бізде денедегі жылуды сақтау үшін терідегі қан тамырлар тарылады. Сонымен осы жылуды сақтау үшін болатын рефлекске тоқталайық. Сонымен суық жерге шықтық. Суық жерге шыққан кезде терідегі қан тамырлары тарылады. Қан тамырлары тарылғаннан кейін ол не болады? Бізде, балалар, денемізде жануарларда түк болады, жануарлардың түгінің астында бұлшықеттер болады. Терідегі қан тамырлары тарылған кезде бұлшықеттер жиырылады да, ондағы түктер көтеріледі. Сонда жануарлардағы мамық жүн көтеріледі. Ал адам болса ше? Адам болса, онда құс терісі пайда болады. Адамда біз бұны суыққа шыққан кезде байқаймыз ғой, денеміз терімізде бүртіктер пайда болады. Оны құс терісі деп атайды. Ал жануарлар болса, мамық пен жүн көтеріледі. Неге? Қан тамырлар тарылған кезде, бұлшықеттер жиырылған кезде тері көтеріледі. Одан соң не болады? Тердің бөлінуі тоқталады. Тер бөліну тоқтайды. Ең соңында діріл пайда болады. Діріл пайда болады. Міне балар, рефлекс. Сонда салқын жерге шыққан кезде діріл пайда болды. Біз жылуды сақтап қалдық. Міне осындай рефлекс пайда болады. Қарап отырсыңдар, бұл жерде қозғалыс жоқ. Қозғалыс жоқ. Бұл жерде физиологиялық өзгерістер болып жатыр. Мысал үшін, егер де сілекей безінен сілекей бөлінсе, ол да рефлекстің бір түрі. Мысал үшін, тамақты көрген кезде бізде шартсыз рефлекс туады. Сол кезде сілекей безінен сілекей бөлінеді. Бұл жерде де қозғалыс жоқ қой. Сонда рефлекс дегеніміз тек қана қозғалыс деген бұл дұрыс емес. Әртүрлі болуы мүмкін.
Ал енді рефлекстік доға міндетті түрде 5 бөлімнен тұрады. Рефлекстік доға дегеніміз қозы өтетін жол дедім. Ол 5 бөлімнен тұрады. Енді тақтадағы сүретке қарайық. Мына жерден біз не көріп тұрмыз? Бірінші рецепторды көріп тұрмыз. Мынау тері балар, көріп тұрсыңдар. Міне, терінің қабаттары тұр, үстіңгі қабаты, гиподермасы, дерма қабаты, терінің қабаттары салынған. Ал терінің қабаттарында мынау рецептор тұр. Сонда рефлекстік доғаның бірінші бөлімі рецептор болып табылады. Міне, бірінші бөлім ол рецептор. Ал рецептор дегеніміз не? Рецептор дегеніміз жүйке ұштары, жүйке ұштар. Осыны ұмытпайық. Қозуды қабылдайтын жүйке ұштарын рецепторлар деп атайды. Сонда бірінші рецептор. Екінші сезімтал жүйке талшығы. Сезімтал жүйке талшығын біз екі басқа тілменде атауымызға болады. Ол аферентті немесе орталыққа тепкіш. Орталыққа тепкіш. Немесе аферентті. Ол аферентті дегеніміз әкелуші деген сөз. Үшінші, мынау жұлынды көріп тұрсыңдар. Мынау сонда екінші бөлім болып тұр. Жұлынды көріп тұрсыңдар. Жұлынның көлденең қимасын көріп тұрмыз. Көлденең кесіндісін көріп тұрмыз. А жұлын дегеніміз не? Ол орталық жүйке жүйесінің бөлімі. Сонда бұл орталық жүйке жүйесіне жататын бөлім. Бұл үшінші. Сонда рефлекстік доғаның үшінші бөлімі орталық жүйке жүйесі. Төртінші бөлім қозғалтқыш жүйке талшығы. Қозғалтқыш жүйке талшығын орталықтан тепкіш деп атаймыз. Орталықтан тепкіш. Немесе эферентті. Олар латын тілінен алынғанда аферентті деген мәкелуші, эферентті дегеніміз шығарушы. Ал бесінші рефлекстік доғаның бесінші бөлімі, міне, бесінші бөлімі ол жұмыс мүшесі. Жұмыс мүшесі. Енді қайтадан қайталап шығайық. Сонымен мен теріде балар, рецепторлар әр түрлі қозуды қабылдайды. Мысал үшін фоторецепторлар, көздің рецепторлар жарықты түрлі түсті қабылдайды. Ал құлақтың есту рецепторлар дыбысты қабылдайды, оны білеміз, иә? Ал дәм рецепторлары ашыны, тұщыны, қышқылды, тұзды қабылдайды. Ол әр түрлі рецепторлар өзінің тітіркендіргіштерін қабылдайды. Ал енді теріде қандай рецептор болады деп ойлайсыңдар? Әрине, терімізде суықты, жылыны, ыстықты сезеді рецепторлар бар. Сонда рецепторлар дегеніміз ол жүйкенің ұштары. Міне қарап тұрсаңдар, жүйкенің ұштары көрініп тұр. Енді теріде, мысал үшін, теріге мен қолымды суық жерге апардым. Терідегі суықты сезетін рецепторлар суықты сезді. Ол суықты сезгеннен соң қозу сезімтал жүйке талшықтарына өтті. Сезімтал жүйке талшықтары орталыққа тепкіш. Мына стрелканы қарап тұрсаңдар, мына бағытта орталыққа тепкіш. Қайда бара жатыр? Ол жұлынға бара жатыр. А жұлын дегеніміз орталық жүйке жүйесі. Сонда сезімтал жүйке талшықтары қозуды орталық жүйке жүйесіне береді. Мына жерде орталық жүйке жүйесінің бөлімі жұлын бейнеленген. Ал жұлында ол талданады, анализ жасалады. Сонда міне талданып тұр, ол талданып болғаннан кейін қозғалтқыш жүйке талшығына барады. Қозғалтқыш жүйке талшығының бағытын қараңдар, қозғалтқыш жүйке талшығы орталықтан тепкіш. Міне орталық, ол орталықтан тепкіш деп аталады. Немесе эферентті шығарушы деп аталады. Ал енді оның мына стрелканың бағытына қарасаңдар, төмен түсіп тұр, бұл бұлшық еттер. Мен қолымдағы бұлшық еттер, иә, бұл жұмыс мүшесі, мен қолымды тартып аламын. Себебі суық қой. Міне, осының барлықтары рефлекстік доға деп аталады. Сонда рефлекс жүретін жолды рефлекстік доға дейді. Сонымен рефлекстік доғаның 5 бөлімі болады. Рецептор, сезімтал жүйке талшықтары, орталық жүйке жүйесі, бұнда ми болуы мүмкін, немесе жұлын, иә?
Одан кейін қозғалтқыш жүйке талшықтары, ең соңында жұмыс мүшесі. Ол бұлшықеттер болуы мүмкін, ол бездер болуы мүмкін. Егер де бездер болса, ол сілекей бөледі. Немесе тер бөледі. Бұл бездер болуы мүмкін. Сонда жұмыс мүшесі әр түрлі мүшелер болуы мүмкін. Сонымен рефлекс дегеніміз не? Рефлекс дегеніміз ол жауап реакциясы. Неге? Тітіркендіргіштерге. Не арқылы? Орталық жүйке жүйесі арқылы. Ал қозудың өтетін жолын рефлекстік доға деп атаймыз. Ол 5 бөлімнен тұрады. Міне балар, біз бүгін нені өттік? Рефлекске анықтама бердік. Рефлекстік доғаны құрайтын бөлімдерді талдадық. Яғни бүгін білімдеріңе білім қосылды деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше қош болыңдар. Сабағымыз аяқталды.